Биыл Жамбыл облысында 113 896 гектар ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер мемлекет меншігіне қайтарылады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі баспасөз алаңында Жамбыл облысы әкімдігі жерлерді пайдалану және қорғалуын бақылау басқармасының басшысы Әбілхайыр Тамабек айтты. Бүгінде пайдаланылмай жатқан ауыл шаруашылығындағы жерлерді мемлекет меншігіне қайтару жұмыстары қарқын алды. Мәселен, сот шешімімен Талас ауданында 1086 гектар, Байзақ ауданында 12,145 гектар, Қордай ауданында 208 гектар жер осы санатқа енген. Енді Жуал ауданындағы 61 гектар, Қордай ауданындағы 334 гектар жер бойынша құқыққа сыйымсыз қабылданған шешімдердің күшін жою туралы талап арыз сотта қаралуда. Спикер өңірде ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлердің жай-күйін зерделеу үшін әр ауданда жұмысшы топтар құрылғанын да мәлімдеді. Жұмысшы топтың зерделеу нәтижесінде облыс аумағында барлығы 271 мың гектар жер игерілмей жатқаны анықталды. Оның 19 мың гектар жері егістік, 252 мың гектар жері жайылым болып табылады. Енді осы жерлерді қайтару бойынша тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жоспар қайтадан бекітілді. Келесі 2022 жылдың аяғына дейін жалпы 271 мың гектар жерді мемлекет меншігіне қайтару тапсырмасы алдымызда тұр. Түсіндіру жұмыстарының нәтижесінде 269 891 гектар жайылымға мал басы тіркелген. Жалпы көлемі 20479 гектар болатын 221 жер учаскесі иесіз мүлік ретінде есепке алынып, 11600 гектар жайылымдық жерді пайдаланушылар өз еріктерімен мемлекеттік меншікке қайтарды. Айгүл Пралиева, Ахтамбер Дабытаев, Ернар Сегізбаев, 7-7 News.